Қазіргі заманғы өнер мұражайында өтетін жауһарлар топтамасы көрмесінде мұражай қорындағы таңдаулы дүниелер назарларыңызға ұсынылады. Көрмеде ғасырға жуық ғұмыры бар, әр түрлі тақырыптағы 50-ден астам өнер туындысы таныстырылады. Мұражай қазынасы оның бет айнасы болатын болса, бұл жолғы жәдігерлер мұражай дәрежесін тағы бір сатыға көтермек. Баға жеткісіз топтамалар қатары тарихи әрі көркемдік мазмұнға ие. Қазіргі заман өнер мұражайында Қазақстандағы Франция маусым аясында «Армандар әлемге қызығушылық пен мән береді» деген атаумен халықаралық балалар көрме сайыс өткізіледі. Бұл шарада Астана және Алматы қалаларындағы бүлдіршіндердің шығармашылығы көпшілік назарына ұсынылады. Жас қаламгерлердің қарымын байқағыңыз келсе, көрмеге қонақ болыңыз. Дәл осы мұражайда Қытай мәдениетінің тағы бір жинағы топтастырылмақ. Қытай фарфоры және көркемдік кәсібінің басқа заттары атты көрмеде осы елдің тарихи тынысымен тереңірек танысуға мүмкіндік бар. Көрмеде Виктор Семыкин, Рокас Бернотас, Семеновтар, Мулашевтар және Гүлфайрус Нұрскеновалардың коллекциясынан 200-ден астам жәдігер көрсетіледі. Олай болса, нағыз Қытай өркениетінің үлгісін паш ететін құндылықтармен танысып, санаңызды өрістете түсіңіз. Сондай-ақ үнемі жұмыс істейтін біз Қазақстан халқымыз көрмесі күн сайын жаңа келушілерді күтеді. Көрмеге Астана, Алматы, Қарағанды және Шымкент қалаларының дарынды суретшілері туындылар қойылған. Көрмеге келіп, сурет шеберлерінің талантына тәнті болыңыз. Қазіргі заманғы өнер мұражайында Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі, суретші-реставратор Қырым Алтынбековтің «Қазіргі заманғы сақ пен скиф өнер» атты жеке көрмесі өтуде. Автор сақ өнерінің қалпына келтірілген жауһарларының қазіргі заманғы нұсқасын жасап, көрермендерінің назарына ұсынды. Жаңа бұйымдарды өз көзіңізбен тамашалап, лайықты бағасын беріңіз. Қазақ зергерлік өнері балалар жүрегін жаулауда деп аталатын зергерлік өнімдер көрмесіне қазіргі уақытта 4 зергердің алтын қолынан шыққан әшекей бұйымдардың 100-ге жуық түрі қойылған. Олар алматылық зергер Сержан Бәшіров пен Мұрат Дүйсеновтің және қарағандылық Іле Қазақ пен шымкенттік Икрам Рафиктің туындылары. Көз тартар көркем бұйымдарды тамашалауға асығыңыз. Қазіргі заман өнер мұражайында Таймас Мұқашевтің зергерлік өнімдері мен табиғи тастардан жасалған әшекей бұйымдарының көрмесі өтеді. Сондай-ақ осы мұражайда Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген қайраткер Сәуле Бапанованың қолөнер бұйымдарының көрмесі де. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде өтетін жәдігерші Ұлан Жәкеевтің жеке топтамасынан алынған дәстүрлі заттық мәдениеттің үлгілері көрмесі де көрерменді бей жай қалдырмайды. Қазақ қолөнерінің бай әлемінен сыр ағытқан бағалы бұйымдар көз жауын алады. Тарихымыздың тереңдігін сақтап тұрған бұл құндылықтарды тамашалауға сіздің де мүмкіндігіңіз бар. Көрмеге келушілер ретінде өз басым ерекше әсер алдым. Неге десеңіз, тұтастай бір тарихтың бөлшегі саналатын өн бойында сол дәуірдің құпиясын жасырған жәдігерлер мені де сол кезеңнің көшінен бірақ шығарды. Бұл қазыналар шынында қазақтың тарихынан сыр шертетін, қазақтың осындай керемет қолөнерінің болғандығын дәлелдейтін бұлтартпас айғақ. Құлақпен мың рет естіп, санаға сан рет сіңіріп оқығаннан келіп көзген бір көргеннің жөні бөлек. Арт Самал галереясында белгілі қазақстандық сазгер, Қазақстан кинематографистер одағының мүшесі Қуат Шілдебаевтың көркем өнер саласындағы туындыларының көрмесі өтеді. Жан жақты өнер иесін тағы бір қырынан тану барысында музыка мен бейнелеу өнерінің шынайы үндестігіне куә боласыз. Көрмеге келіп, қос өнердің тұтқасын ұстаған автордың өзімен жүздесу құрметіне ие болыңыз. Арт Спейс көркем сурет галереясында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ұлттық этно дизайн өнерінің негізін қалаушы Сәуле Бөлдіркованың асу атты жеке көрмесі өтеді. Халық дәстүрін жандандыруда өлшеусіз еңбек етіп жүрген шебер еңбектерін тамашалап, лайықты бағасын беріңіздер.